Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Сіздердің назарларыңызға мобильді және оптика талшықты байланыс жүйелері мен құрылғылары пәнінен бейне лекциялар курсы ұсынылады. Ұсынылатын бейне материал танымдық сипатқа ие, кәсіби дүниетаным мен жалпы мәдениетті қалыптастыруға, сонымен қатар ақыл ой парасатын дамытуға бағытталған оқу материалдарын қамтиды. 9-шы тақырып DMPS стандартындағы қозғалмалы байланыстың ұялы жүйесі. Жоспар бойынша қарастыратынымыз мобильді байланыстың цифрлық жақсартылған жүйесі, DMPS стандартының сипаттамалары, DAMPS радиоинтерфейстерін құру принциптері, бақылаушы дыбыстық сигнал, дифференциалды квадратуралық фазалық манипуляция, векторлық қосындыны қоздыру арқылы сызықтық болжау, DAMPS қозғалмалы ұялы байланыс жүйесінің құрылымы. Мақсаты DAMPS стандартында қозғалмалы байланыстың ұялы жүйесін зерделеу және сипаттамаларын құру принциптері мен тарату әдістерін жүйелендіру. Жиі кездесетін түйінді сөздерді пайдаланып, қойылған мақсатқа жету үшін жоспардағы көзделген сұрақтарды біртіндеп тарқатамыз. DAMPS – мобильді байланыстың цифрлық жақсартылған жүйесі. IS-54 аббревиатурасымен белгілі екінші буын ұялы байланыстың цифрлық жүйесі АқШ пен Канадада кеңінен таралған. Ал енді IS-54 бұл электрондық өнеркәсіп салаларының альянсы және телекоммуникациялық индустрия қауымдастығын біріктіреді. DAMPS стандартының сипаттамаларына қатынау әдісі, уақыт бойынша көпті қатынау, тасушы радиоарналар саны 3, жұмысшы жиілік диапазоны 2 диапазонда қалыптасқан, арналардың бөлінуі 30 кГц, бір сөйлем арнасына сәйкес жиілік жолағы 10 кГц, модуляция түрі пи бөлінген 4 DQPSK, ақпарат тарату жылдамдығы 48 кбс, дауыс тарату жылдамдығы 8 кбс, дауысты түрлендіру алгоритмі VSELP, ұяшық радиусы 0,15-тен 20 шақырымға дейінгі қашықтықты алады. AMPS және DAMPS радиоинтерфейстерінің құру принциптеріне назар салатын болса, координата желісінде жиілік, қуат және уақыт бойынша. Көрініске назар аударыңыздар, 30 кГц-тен белгілі бір арна жолағы AMPS дауыс арналарын құрайды. Ал енді DAMPS дауыс арналары осы координаттық жүйелерде қалай қалыптасатынын қазір сіздер байқайсыздар. Яғни, әрбір 30 кГц бойынша белгілі арналар қалыптасады. Әрқайсысынан байқап отырсаңыздар, сол бөлінген арналардың түстері бөлек, себебі солардың бәрін ажырату мүмкіндігін алу үшін осындай 30 кГц-тен жолақтар қалыптасып отырады. Әрбір жолаққа белгілі сандық номер енгізіледі. Яғни құру принциптер осындай көріністерді көздейді. Бақылаушы дыбыстық сигнал бұл әртүрлі ұяшықтарда бірдей жиіліктегі дауыстық арналардың өздері әсерін болдырмайды. Назар салыңыздар, осындай бақылаушы дыбыстық сигналдар белгілі ұяшықтар қалыптастырады. Әрбір ұяшықта, мәселен, түсі бөлек, сары ұяшықтар ол 5970 герцте, көк ұяшықтар бұлар 6000 герцте, қызыл ұяшықтар 6030 герцте қалыптасып отырады. Бұлардың бәрі мақсаты бір-біріне осы дыбыстық сигналдардың қабаттастырмауын болдырмайтындай принципке негізделген. Сондықтан да осы территориялық жиіліктік жоспарлау кезінде осындай принцип көріністерін көрнек түрде пайдаланып, соны ұсынады. Сондықтан әсіресе осындай есептеулер жұмыстарын жүргізген кезде мүмкіндігінше осындай принциптерді пайдаланғандарыңыз жөн. Яғни, бақылаушы дыбыстық сигнал бұл екі бағытта да сөйлеумен бірге үнемі берілетін кәдімгі аудиотон.
Paydalanuşu osu bakılaushu dıbıstık signaldı filtr jüyesinin arkasında estimeydi. Al endi pi bölüngen 4 DQPSK. Bul pi bölüngen 4 eselik ıgısumen salıstırmalı diferensialdı fazalık manipulyaciya. Kiris akparattık tizbeginin barlık impulsları jupka bölünedi 2 bittik simvoldarga. 1-2 bittik simvoldan 2-2 bittik simvolga ausu kezinde radiosignaldın bastapkı fazası mänine özgeredi. Kırıs tizbeginin bitlerine nazar salsanızdar, bul tak türünde bul alğaşkı bitler, jup türünde 2-2 bitler reti kalıptasqan. Al endi fazanın özgeruü kelesi teñdeumen anıqtaladı. Sonda her bir kırıs tizbeginin bitlerine belgili pi bölüngen 4-tün mendere sekiz geledi. Al endi diagrammağa nazar salatın bulsağınızdar, alğaşkı kvadraturalı koordinata men sinfazalı koordinata osunday prinsippen baylanıs kuraydı. Osu baylanıstın arkasında osunday pi bölüngen 4-ke tengeletin ıgısular payda boladı. Sol ıgısulardың негізінде осындай диаграммалық көрініс орын алып отырады. Яғни, пи бөлінген 4 еселік ыгысумен салыстырмалы дифференциалдық фазалық манипуляцияның көрінісі осындай кейіпте болады. Ал енді жаңа қарастырғандай VCELP, яғни векторлық қосындыны қоздыру арқылы сызықтық болжау. Бұл синтез арқылы талдауға негізделген және сөйлеуді кодқа енгізу алгоритмдерінің класына жататын кодтау әдісі. Кіріс сигналы қалыптасады. Ол кіріс сигналы белгілі қатені өлшейді. Өлшенілген қатені азайту шаралары іске асырылады. Сол азайту шаралары бейімделуші код кітабындағы сигналдармен салыстырылады. Және тіркелген код кітабындағы сигналдармен салыстырылып, белгілі сигналдар қалыптастып, синтездейтін фильтр арқылы олар осы кіріс сигналының қосындысына енеді. DMPS қозғалмалы ұялы байланыс жүйесінің құрылымына келетін болсақ, негізін құрайтын базалық және мобильді станциялар. Олар базалық станция контроллеріне бірігеді, яғни басқару құрылғысына. Олардың бәрі базалық станция жүйесін құрайды. Ол мобильді байланыстың коммутация орталығымен байланыс құрайды, бірінші орталығы. Ол орталық негізі үй регистрімен жабдықтарды идентификация жасау регистрімен, қонақ регистрімен және аутентификация орталығымен байланыс құрып, олардың бәрі коммутациялық желі жүйесін құрайды. Ал енді сол коммутациялық желі жүйесі бұл келесі мобильді байланыстың коммутациялық орталықтарымен байланыс құрайды. Соның арқасында бұл тұтастандырылған цифрлық қызмет көрсету желісімен және жалпы пайдаланудағы телефон желісімен де байланыс құрайды. Осындай принцип DMPS қозғалмалы ұялы байланыс жүйесінің құрылымын құрайды. Тақырыпты қорытындылайтын болса, DMPS ұялы байланыс жүйелеріне жаңа маңызды қызметтерді қосты. SMS, деректерді беру, интернетке кіру және роуминг. Осы стандарттың абоненттерінің желіге қатынау тәсілі FDMA және TDMA, яғни жиіліктік және уақыт бойынша көптік қатынау әдістері. Соның арқасында желі сыйымдылығы 3 есеге артты. Осы стандарт дауыстық ағынның аналогты цифрлық түрлендіруін қарастырады. Соның арқасында қол жеткізу қауіпсіздігін қамтамасыз ету алгоритмдерін, қосымша сервистерді және бөлінген жиіліктер спектрін неғұрлым тиімді жүзеге асыру мүмкіндігі пайда болды. DAMPS стандартында DQPSK модуляциясының тәсілі қолданылады және жиілік спектрін тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Осы стандарттағы дауыстық ағынның артық болуын жою үшін арнайы жаңа қарастырған VCLP атты дауыстық кодек қолданылады.
DAMP стандарты уялы байланыш желілеріне жаңа функционал берді. Келесі стандарттар үшін жаңа даму векторларын және жаңа уялы байланыста орын алатын кемшіліктерді көрсетті. Өзіндік жұмыстарға бақылау сұрақтары берілген және әдебиет көздері ұсынылған. Ұсынылған әдебиет және басқа да ақпарат көздерін пайдаланып, бақылау сұрақтарына жауап іздеу мақсатында зерделеу жұмыстарын жүргізетін болсаңыздар, онда сіздер тақырыпты толық меңгере аласыздар. Ал ұсынылған бейне материал сіздерге оқу үрдісінде және келешектегі кәсіби қызметтеріңізде пайдалы көмегін тигізеді. Назарларыңызға рахмет.